Армысыздар, қазақ елі! Міне, біз Форум деген сауда саттық орталығында тұрмыз. Кім, аты жөніңіз кім? Если вы меня будете снимать, Иә. я могу вызвать полицию. Вы не имеете права меня снимать. Неге түсіре алмаймын? Сен мына жерде кіреберісте отырсың. Хотите, я Бұл жерде администратора екі мемлекеттік тілді білетін қызметкер отыру керек заң бойынша. Заң талаптарын неғып орындамайды Форум басшылығы? Міне, мынаны қолға алыңыздар. Жай отырмайды, маған айбат көрсетіп отыр. Мен өз жерімде жүрмін, өз тілімде білуім керекпін. Мен мемлекеттік тілде сөйлеп тұрсам, жауап бере алмайды да. Мына қыздың орнын ауыстырып, тіл білетін адамды отырғызыңыздар. Жақсы, рахмет. Осымен эфирімді аяқтаймын, уақыт жоқ менде.